Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірлі көрермен. Қазспорт арнасының эфирінде волейболдан әйелдер командалар арасында Қазақстан кубогы. Бүгін біз сіздердің назарларыңызға топтық кезеңдегі соңғы кездесуді ұсынамыз. Бұтылыбы соңғы кездесу Қарағанды және Қуаныш командаларының арасында өтеді. 13-ші нөмірдегі Эленора Кушнирова Қарағанды команда сапында бұл аруда бірнеше маусым бойы өнер көрсетіп келе жатыр. Міне, халықаралық турнирден бастаған еді, яғни әйелдер клубтар арасындағы Азия чемпионаты. Ол жерде Қуаныш командасы 4-ші орынға табан тіреді, өте қызықты кездесулерді өткізді. Сыраешкина готовится подавать, но я думаю, что вы слышали, да, спич Нурлана Садыкова, адресованный к тем спортсменкам, которые вышли на замену, да, вышли на площадку только-только в концовке. Вот, возмущен он был тем, что они не подходили и совершают те же самые ошибки. Но здесь хороший блок и забирает очередной розыгрыш Куаныш. В одном очке, в одном розыгрыше остаются сейчас игроки из Петропавловска от победы в первой партии этого противостояния. Хорошая атака на приеме Бекишева. Ну и все. И все. Вот так вот завершается первая партия. 25-15 плюс 10 забирают спортсменки из Петропавловска. Коломойц, допты ойынға қосты. Екінші партия. Кеттік, қай команданың жеңіске жететінде бірге куә болайық. Әрине фаворит біз Қуаныш командасы дедік, бірақ Қарағандының да бұл ойында айтары болуы тиіс. Сыраешкина алғашқы соққыдан ақ қателесіп, Қарағандыға алғашқы ұпайды сыйлады. Екінші партия, бірінші ұпай Қарағандының еншісінде. Қазірдің өзінде бүгінгі ойын күнде бірнеше кездесу өтіп кетті. Бүгінгі жоспарланған, атап айтсақ, Жетісу мен Ару Астана арасындағы кездесу Жетісудің пайдасына шешілді 3-0 есебімен. Одан кейін Алматы мен Тұран арасындағы кездесуді де айтқан едік көрерменге. Ол жерде Тұран командасы 3-1 есебімен жеңіске жеткен, ал Берел Ақтөбені қарсылас құрлы көрмеді. Остается для Куаныша, для того, чтобы забрать вторую партию тоже. Да, нам пока показывают Петю Баракову, болгарскую легионерку команды Куаныш. Отправляется Турдыханова на подачу. Аяулым, хорошая подача. Сохраняет мяч. Аяулым сама же, да, сохранила на приеме. Нет, не попадает. Или попадает. Попадает все-таки. Да, сейчас розыгрыш в пользу Куаныша. 24-19. Дымар, но тренер Караганды берет челлендж на подаче петропавловской команды. Хорошая подача, и все. И все. Забирает второй сет волейболистки Куаныша. В группе Ару Астана замыкает, да, четверку. Ну, а Жетісу прошел без потерь. Таким образом, да, Куаныш как раз-таки с Ару Астана в субботу и сыграет, да, в последнем матче игрового дня в 18:30. Также обязательно смотрите трансляции не только Кубка Казахстана, но и стартующего скоро чемпионата страны в сетке телеканала «Казспорт». Да. Жақсы, өте жақсы. Қазір Қарағанды командасы бірінші қарқынмен бұл шабуылдың нүктесін қойды. 19-ші нөмірдегі Диана Грохотова тосқауылдың құрылған құрылмағанына қарамастан қазір нүктесін қойып үлгерді. Енді 16-23 қазір. Аут. 24-16. Міне енді матч пойнт. Қуаныш командасы нүктесін қоюға жақын. Нүктесін еспен қоя алам екен. Көрейік. Соққы, эйс, эйс және бар. Өте жақсы. Қуаныш командасы бүгінгі кездесуде жеңіске жетті. Бүгінге осы, құрметті көрермен, Қазспорт арнасы қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.